Қазақстандықтар шетелден әкелетін көліктің құнын әдейі төмендетіп көрсетеді. Салдарынан қазынаға қыруар қаржы түспеген. Мемлекеттік кірістер комитеті жыл басынан бері көлік салығына байланысты 53 миллион доллардың көлеңкеде қалғанын айтады. Комитеттің мәліметінше биыл 1164 автокөлік елге әкелінген. Дегенмен олардың құны құжатта 300 доллардан 3000 долларға дейін төмен көрсетілген. Ірі кәсіпкерлер мен көлік делдалдары осылайша салықтан жалтаруда, дейді мамандар.